Биыл екі мектеп директорының үстінен сыбайлас жемқорлық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет қалалық нөмір 34-ші орта мектеп директорына қатысты қылмыстық іс сотқа жолданғанын жария етті. Ол қамқорлығы үшін өз қарамағындағы қызметкерлерден бірнеше рет пара алған және жымқырған деген күдікке ілігіп отыр. Қабылданып жатқан шараларға қарамастан білім беру жүйесінде сыбайлас жемқорлық фактілері орын алуда. Екі жалпы орта мектеп директорына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Мәселен, департаментпен 34-ші орта мектеп директорына қатысты қылмыстық іс сотқа жолданды. Қазір айтам, ол карантин кезінде ақысыз демалысқа жібермеу және жалақаны аударып отыру үшін өз қарамағындағы қызметкерлерден бірнеше рет пара алды. Парамен ұсталғандардың қатарында осы уақытқа дейін абыройлы саналып келген кесек тұлғалар да бар. Мәселен, 30 жыл бойы сот саласында жұмыс атқарған Түркістан облысы азаматтық істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Түгел Бекімбетов биыл сәуір айында ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл қызметкерлері кәсіпкер Ережепов өз фирмасын банкрот деп шешім шығару үшін судьяға 300 мың теңге ауызбастырық беріп жатқан жерінен қолға түскен. Мәселен, ағымдағы жыл Түркістан облыстық сотының азаматтық істер жөніндегі алқа төрағасы әшкереленді. Ол 10 сот шешімін бір шығару бойынша пара алғаны үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Жалпы осы жылы сыбайлас жемқорлық дерегіне қатысы бар деген күдікке 49 адам іліккен. Олардың ішінде тәртіп сақшылары да бар. Осы жылы 10 полиция қызметкері қатысқан парақорлық фактілері анықталып, олардың бәрі қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Сондай-ақ қазіргі таңда тексеруші мемлекеттік аудитор лауазымына тағайындау үшін 15 мың ақш доллары сомасында заңсыз сыйақы алды деген күдікпен қалалық ішкі мемлекеттік аудит департаментінің бөлім басшысына қатысты қылмыстық іс сотта қаралып жатыр. Ботагөз Әбжәлел, Нұрланбек Саидов, Нар Ньюс.